Arma ağayın Jetsu arnasının efirinde karantin xabarı. Bugünkü online suhbattağı konağımız Respublikalıq baykauların jeñimpazı, bir neşe jinaqtıñ avtora, aqın Jañkeldi Немеребай. Jañkeldi Mirza, assalamu aleykum. Wa aleykum assalam. Qal aqwalıñız qalay? Allah'a şükür, bäri jaqsı. Sen bide sizde mazalak koyduk. Köngül küyiñiz qalay? Köngül küy jaqsı koy ali endi. Sen bizek sen bugünü odan da tamaşa bolat. Yoğas kündere. Mınau indetten amansızdar ma? Qazir birinci osını suraytın bolduk koy. Densaulıq eñ bastı baylıq eken, eñ bastı kundılıq eken sezinip jatkan uaqıt boldu go. Durus aytasın ayeke. Mına eldi bukum älemdi äbigerge tüsürüp adam özü psikologiyasının özü büzülüp ketti au deyim. Bir-birimen jaqındarına qatsamay qiyin zaman bolup ketti go. Bul da bir endi ülken kasiretti jıldar dep keyin es kalatın çıkarmız. Енді Аллаға шүкір, енді көз көрген таныстар, Сивасқан біраз азаматтар, елге белгілі біраз қайраткерлер, өнер адамдары кетіп қалды. Сондықтан сақтық қорлығын жаңағы сақтық шарасын сақтадық шама келгенше. Енді өзімізде бір-бір ауырып тұрдық тоңбалап. Енді сол ауырма басқа ма кім біледі. Ya baykayım sol üyden çıkmay degenden çıkadı go, çıkadı go. Üyde oturgan sıyaktısız. Ya kazır da üyde oturmuz. Endi mınau. Jeñgeydiñ jağdayı, üydegi kişkentaylardıñ jağdayı qalay, okuu qalay bolup jatır. Kişkentayım menin, özüñ bilesiñ, üç balam bar. Biyıl üçünçü kişkentayım ömürge kelgen, eki ay bol, üç ay boldu. Bağı berip bolsun. Joğarğı klass, ülken kızım 7-nji sınıfta okuydı. Ol sabah bastalgalı online jumıstaydı, sabahta üydü. Endi ana birinci sınıf okuydun, Alihan degen oğlum sabahka barıp jürdün. Kalada 16-cı mektepte. Osı bir hafta boldı, ol da kazır üydön online'a köçtü. Mhm. Jıl ayağında tağı da saktık şaraların tutanılığı maksatında ma solay depti. Özünüzdün jumısınız kalay bolup jatır. Bilemiz siz osında жаңағы филармонияда қызмет етесіз, одан бөлек жазушылар одағының Алматы облыстық филиалында сіз ол жақтың жұмысы қалай болып жатыр? Ол жақтың жұмысы бәрі жақсы. Енді әдеби мен сол жұмысқа келгелі біраз шаруалар атқарылды. Енді әрине мәдениет басқармасының қолдауымен Қазақстан жазушылар одағының кеше ғана жыл қорытындысы болды. Сол Zoom-ға жиналысқа қатысып сөздерді көрдік. Енді өңір-өңір бойынша да біраз атқарылған шаруалар сөздерді айтылды. Біздің Алматы облысында өзің өткенде хабардар шығарсың, 7 ақынның кеші болды театрда. Иә. Yeah. 7 судың 7 ақынының өздері әртіс болды, өздері жатқа өлеңін оқыды, сахналық көріністерін өздері сомдады. Жаңағы біздің жаңа театрдың сөздерден режиссер жалдап бізге көмек қолын ұсынды. Ол әрине мәдениет басқармасының басшысы Мәрлен Көлбаев деген азаматтың қолдауымен біздің филиалдың да жұмысы солай алдыға жүріп қалды. Енді біз бәрін ұйымдастырып сол жерде ақындар басқа қырынан да танылды, әнін айтты, күйін шығарды дегендей сол секілді өзің көргендей тамаша бір әдеби кеш болды. Мына халықта руханиятқа сусындап қалғанын байқадық сол кезде. Енді жыл қорытындысында кеше біздің өңірде біраз ақсақалдар бар, бүгін үлкен буын бар. Кеше сол Қазақстан жазушылар одағында Ұлықбек Есдәулетовтің жүргізуімен өңір-өңірдің жетістіктерін айтты, біраз адамдар марапатталды. Кеше ғана біздің Талдықорғаннан халықаралық Алаш әдеби сыйлығы деңгейдегі үлкен ақын Алаш әдеби сыйлығын Жүкел Қамай деген ағамызға тапсырды, марапаттап жатыр. Жаңалық осы енді әдебиеттегі біздің тағы да біраз жобаларымыз бар. Енді жаңа жыл өткен соң ол құпия бола тұрсын, бір әдеби жастардың басын қосып бір жоба ұсындық, басшылық қолдап жатыр. Сіз енді ақын болғаннан кейін мен сізді бір шабыттандырып алайын деп тұрмын. Сұхбатымызды бір өлең оқиық, содан кейін жалғастырсақ. Ай, бәрекелді. Аха. Кейс кітапты ашайын деп отырсыз ғой деймін.
Aha. Киз китабыңызды ашайын деп отырсыз ғой деймін. Иә, киз китап осы болып тұр ғой қазір мынау. Жаңағы карантин кезінде үйде жатамыз, енді ара-арасында жұмыс істеп жүрміз ғой барып кеп. Иә. Бір сағыныш болады екен. Мына карантин емес кезде де сағынып жүретін ақындар. Оны түсінесің өзің Айбек. Сондықтан бір екі өлең оқып берейін мынау. Жақсы. Жаз менен күз, қыс менен көктемде, өлеңге еріп басқа бір әлемге кеткенде, көк пен жерді де сағынасың, көк белдерді де сағынасың, қанатты періштелердей кептерлерді де сағынасың. Адалдық махаббатымен аялап, адамдық шапағатымен саялап, жүрекпен өпкендерді де сағынасың. Жаныңа шуақ төккендерді де, сезімнің нұрын сепкендерді де, ит тірлікті адамша сүріп, иті жоқ ауылға кеткендерді де сағынасың. Тіпті пенделік жасап, қиянат еткендерді де, өзекке тепкендерді де сағынасың. Жаныңда жүрген жанұяңды да, әлі өмірге келмеген бөбегіңді де, әлі жазылып болмаған өлеңіңді де сағынасың. Келмеске кеткен кездерді тосын, айтылмай жүрген, айта алмай жүрген сағынады екенсің сөздерді сосын. Сағыныш атаулының түсін алмай мағынасын, әйтеуір сағынасың, жабығасың. Бір тылсым әлемге солай жоғалып кетіп, жыр жазып болған соң қайтадан табыласың. Ех, жалт еткен сәуле, сен өлең екенсің ғой, бағы басым, сен керек екенсің ғой, жаным ашын. Ай, бәрекелді, тамаша. Бұл мынау төрт қабырғада қамалып отырып құсалықпен шыққан өлең бе? Бұл сол тұста шыққан өлең деп айтсақ та болады. Өйткені жаңа өлең көп жарияланған жоқ бұл ешқай жерге. Осы карантиннің жемісі ғой. Иә. Жаңағы зияны да болса, пайдасы да бар деп жатады шығармашылық адамдар. Бірақ енді өлең қай кездерде жазылады ғой. Ғайыптан келіп жатса ол қарамайды ешқандай. Жәке, ақындарды екіге бөлу керек шығар. Біреуі, мәселен, біреуі бұл жиі жазатындар, келесісі ол бір жылда бір өлең, болмаса бір жарты жылда бір өлең, тіпті бір екі үш жылда бір өлең жазатындар бар шығар. Қайсының қатарында сіз? Мен енді солардың ортасында болармын Айбек. Ана өте жиіре жазбаймын. Жылына бір өлең жазам дегенім өтірік болар. Енді кішкене жастық оты басылған жоқ өзің білесің. Анау Тұманбай аталарымыз да 60-70-ке шейін махаббатты жырлады, сезімді жырлады ғой. Бірақ енді келіп тұрған дүниені жазып қалу керек екен. Бірақ жариялауға асықпай дегендей. Сол орташа бір айда бір екі өлең жазылып қояды менде. Иә. Жәке, мынау қазіргі біздің Алматы облысындағы жас ақындардың мынау өлеңге деген, өнерге деген құштарлығы, олардың қалам сілтеуі қалай? Ақындығы қалай? Жалпы Жетісуда жас ақындар өсіп келе жатыр. Артымыздан ерген інілер, қарындастар бар. Енді негізі өткенде ақылдасып отырмыз, бізге бір сын керек. Иә. Тіпті көңіліне келетіндей айтамайтын жағдай болса, оны бір псевдониммен, басқа бір атпен алып, кәдімгідей желіге, газет беттеріне жариялау керек сияқты деп ойлаймын. Сонда кішкене сын түзелмей, мін түзелмейді дейді. Шалыс басып жатқандары да бар енді. Бірақ жастар өткенде 20 жас ақынның кітабы шыққан, солардың бәрі кішкене төселіп қалды. Бұл ақын деген адам болмысымен болу керек қой ең бірінші. Жан дүниесімен. Әрине. Ақырында өзіріктеліп келе жатыр, жастар бар. Енді тағы да ойлап отырмыз, аудан-ауданға да осы филиалдың, және филиалдан қосымша жаңағы бір жобамыз бар, сол іске асып жатса, бұйыртса, аудан-ауданға да бір-бір өкіл тағайындап қойсақ деп отырмыз. Сол жақтан шыққан таланттар, жас ақындар, жазушылар, прозашылар бар ғой енді, олар шығарған өлеңін қайда барады, мысалы сондай бір орталық керек. Солардың бәрін тартсақ деп отырмыз, жаңа жылдан соң, алла бұйыртса. Аға буын мен жастардың арасында қандай да бір байланыс бар ма? Ол жіп үзіліп қалған жоқ па?
Ага буын мен жас буынын байланысын мына орта буын биз сол алтын көпүрө түшүбөй келе жаткан сыяктуубуз. Өйткөнү жаштардын кээбир дүйнөлөрүн ага буынга айтып жатабыз. Жаңага агалар тууралуу жаштарга айтып жатабыз. Энди шама келгенче. Энди мына карантинге байланыштуу бир аз кичине жаңа туралакпаганы рас. Енді ойымызда бар, бүткім аға буын мен жас буынды кездестіру алдағы уақытта. Енді бірақ арғайсы мен жаңағы онлайн байланыстырға да шығарды, кездесулер жасадық. Деген мен біліп қалды. Аға буында өзі анау алды үлкен әдебиеттің ақсақалы Әли Исхабай ақсақал қазір 80-нің сеңгірінен асты. Одан кейінгі буынның өзі ақсақал болып қалды. Әміре ағалар, Жомарт Игман секілді, Нүсіпбай Абдырахман, Қуат Қайранбай секілді ағаларымыз. Бірақ әлі де жастарға ақылшы. Бұл жерде жастардың бір жылдеткен кітабын шықса, болмаса бір жақсы дүниесін көрсе, мына Қуат Қайранбай деген ақын ағамыз бар. Жетісу газетінде Алматыдағы бөлімінде өзің білесің, жауапты қызметкер. Сол кісі газетке үзбей жариялап келе жатыр. Әр бір жастардың мысалы өткенде Әмина Адайханның өлеңін талқылап кәдімгідей кітабы шықты деп жариялады. Оның алдында мысалы бізден біраз қатарлас болса да Гүлбақыт Қасеннің басқа да ақындардың жалт еткен шығармаларын газет бетіне өзі мақсат тұтқан. Оған біз ешкім өтініш жасамайды. Бұл ағаның неге деген іздеуі. Шынын айтқанда мен де ауылдан келіп кетіп жүргенде анау Әбен ағамыз батасын беріп, осы ортаға таныстырғаннан кейін сол Қуат Қайранбай секілді ағалар маған пікір жазып, Жомарт ағалар газетке жариялап мен туралы. Анау Әділбек Ибраимұлы деген ақын бар Астанада, ол кісі де бір өлеңдерін талдап, мысалы мен оқушыға ешқандай өтініштер жасаған жоқпын. Солай болу керек екен, бізде соған келуіміз керек жастар туралы айтып. Одан кейін мына Захар Сұрмерген деген бір әдеби сыншы бар екен. Әдебиет порталында өткенде Ырысбек Дәбейдің ел мақтап жүрген біраз роман прозасын біраз сынап өтіпті. Қанат Тілеухан секілді жас жазушылардың. Енді кейбіреуін әділ айтқан екен. Мысалы оны кім екен деп елдің бәрі осы өздеріңде қызмет ететін Айнұр Төлеу деген жақсы ақын бар, әдебиеттанушы, әдебиетші. Соның өзі сұрақ қояды, мен де сұрақ қоямын, осы Захар Сұрмерген деген кім екен деп. Бір сауатты талдайды сондай шығармаларды шы. Бірақ оның парақшасы ғана бар, жеке бір өзінің бұрышы жоқ. Кімсің деп сұрағанға енді бәрібір айтпайды ғой. Сол өткенде менің де бір өлеңімді талдапты. Соның елдері, әй жәке, Фейсбуктан қарасаңшы, Захар Сұрмергеннің нысанына ілініпті бір өлеңің деп. Мен енді сасып қалдым. Содан желіні ақтарсам, әдебиет порталына да сап қойыпты, жаңағы өз бұрышына да біздің жетісулық әдебиетпен де бөлісіп қойыпты. Арман аялдамасы деген бір өлеңімді ары-бері айландырып-айландырып кеп, жалпы жаман іштеме айта қоймапты, кішкене азынаулақ ары-бері сүйкеп өтіпті. Бірақ айтары бар екен депті. Ішінде Жангелдінің әрбір өлеңінде бір мөлдір көз жүретінін де көріп отырмыз деп қояды екен. Оған енді кім екенін білмейді екен. Захар Сұрмерген деген. Жәке, онда сол Сұрмергеннің нысанасына ілінген сол арман аялдамасы деген өлеңге кезек берейікші. Иә, сол Сұрмергенді. Е, мен соны бекер айтпадым ау деймін, иә. Иә. Арман аялдамасын қазір. Бұл қашан жазылған өлең еді? Бұл мен өзім Арман завод деген бұрын айталады, 90 көшесінде аяқ жағында. Арман аялдамасы деп мен өлең шығарған соң атақ кетті ғой елі деп. Бір күні мынау көліксіз жұмысқа барып, қоғамдық көлікпен мына автобус 18-ші мен 3 автобус жүреді, орталыққа қатынайды. Содан осындай бір қыстың кезеңінде былтыр жылы жұмыстан жайырақ қайтып келе жатырмын. Кішкене көңіл күйім болмай, терезенің бәрі буланып кеткен. Сөйтіп отырғанда автобус тоқтады дағы, арман бар ма деп айғай салды шопыр. Түсінбей қалдым, бір кезде бүйтіп терезеден сүртіп қарасам біздің арман аялдамасы екен.
Бар деп түсіп кеттім. Автобустың іші толған адамдар, оқушылар кешсін қайтатын. Артыма қарасам, ешқандай адам түспейді. Сонда ойладым, ана арман менде ғана бар ма, мыналарда арман жоқ екен деп. Содан сол сөз қозғап кетті, өлеңге алып келді. Арман аялдамасы. Автобуспен келе жатып ой толғап, терең шомып кеткен екем ішінде. Арман бар ма? Деді шопыр айқайлап. Бар дедім де жалғыз тұрдым түсуге. Қиял құсы күніге мың самғар көк. Арманы жоқ адам бар ма арасында? Аялдама жай аталар арман деп. Мен тұратын қабат үйдің қасында. Бір арманның құшағында сол бір кез автобуста сезім отын маздаттым. Ескор алып жол жөнекей мөлдір көз. Үй жағымнан өтіп кете жаздаппын. Тәтті қиял тербегенде көңілді аңсар толы дертті жаның емдетер. Кетіп бара жатқандай боп көрінді автобуста еш армансыз пенделер. Пах шіркін. Жаңа жазса мөлдір көз деп жазса жазғандай ақ екен. Үйдегі жеңгем ол мөлдір көздерге қалай қарайды? Үйдегі жеңгем енді өлеңді түсінеді. Жалпы ақынның жары ақынды түсінбесе қиын деп жатады ғой жалпы. Енді ол жеңгеңмен екеміз үйленерде де менің өлеңдерімнен хабардар болды. Кәдімгідей ақылдасып өзіне еркімен үйленді ғой. Сондықтан енді ол муза деген бар оның үстіне. Иә, өлеңді шеңберге қамап ұстауға болмайтын сияқты. Оны жеңгең де түсінеді. Енді мысалы әйелім көңіліне қарап мен махаббат туралы өлең жазбаймын деп айтудың өзі қиянат секілді. Енді ондайлар да бар қойым жалпы. Сондықтан енді біреуді де кінәлауға болмайды. Ол енді жарлары түсінбей жатса қиын енді әрине. Енді махаббат туралы мына Қуат Қайранбай ағам айтады. Сол жангелдің жан сері деп айтатын жөніміз бар. Осы Әбен ағасы ат қойған махаббат туралы өлеңдерді мөлдіретіп желіге жариялайды, бұрқыратып. Астына елдер қаншама пікір жазады, оны келін лайк басып өзі бөлісіп қояды дейді. Ал біз сөйтіп жазып көрейікші 60-қа келсек те. Жеңгелерің әлі де қызғанады деп енді шынын айтады. Мен айтамын енді бір жағынан қызғанатын шығар, енді түсінеді, рахмет. Бірақ енді ол өлеңнен басқа жастарда өзін көру керек деп ойлаймын. Әрине. Жәке, Қуат Қайранбаев ағамызды айтып отырсыз, Әбен ағамызды айтып отырсыз, оның жанында жүрдіңіз талай. Қазіргі бүгінгі күні осы Жангелді Немеребайдың ақындық жолдағы темір қазығы кім? Кімге қарап ой түзейді, кімге қарап бой түзейді? Қазір енді жалпы тірі адам бұл өмірде бар да, бұл өмірде жоқ адамға да қарап бой түзей береді екен. Мен мысалы осы Талдықорғанға келгенде сол Әбен ағалардан Жұматай Жақыпбаевты естідім аузынан. Көзін көрген қасында досы болып жүрген ақын. Одан кейін сол кісіні зерттеп оқи бастадым. Жұматай Жақыпбаевты жаныма жақын тұттым. Енді бұрын ауылда болғанда Мұқағалиды оқыдық. Одан кейін облысқа келіп жаңа ақын ағалар арқылы Алматыдағы қазіргі көз түрі классиктерге айналып кеткен ақындармен байланыса бастадық. Ұлықбек ағамен танысқалы біраз болды. Ол кісілердің өлеңін оқимын, құрмет тұтамыз. Есенғали Раушановпен таныстым арнайы. Содан кейін халықаралық әдеби форумға барып, ой қаншама ақындармен. Жарас Сәрсек деген үлкен ағамыз бар. Енді барлығын құрмет тұтам. Енді үлгі тұтып біреуге еліктеп кету емес. Ал енді Жетісуда, енді соның біразы жетісулықтар. Иә. Енді сол кісілердің жақсылық жағын алуға тырысамыз. Енді жаман жақтары көп жоқ сияқты. Сондықтан енді бізді де біреу үлгі тұтса, сол адамдықтан аласпай, жалпы ақын деген сөздің өзі мына кейінгі ұрпаққа үлгі болу деген сияқты деп ойлаймын мен. Ол ақын деп саған құрметпен қарайды жас ұрпақ. Ақын деген бір әділ болу керек, ақын деген шынайы болу керек. Ода жасандылық болмау керек деп ойлайды ғой, өзіміз де солай ойлайтынбыз. Сондықтан ақын дегеннің ажағында адамдық деген тұрған сияқты. Енді мынау
Қазір енді өзіңізді сырттай ұстаз қылып алған, я болмаса өзіңіз тікелей соның ақындығымен, оның тәрбиесімен айналысқан жастар, жас буын бар ма, шәкірт бар ма? Менің енді бізде ағаларды ұстаз тұттық қой. Менің енді Алакөл ауданында шәкірттерім бар. Бұлай енді ақынға ақын өлең жазып үйретпейді ғой. Иә. Yeah. Бірақ бір бағыт-бағдар беріп, қолдау көрсеткеннің өзін ұстаз тұтамыз. Енді Ғабит Жиенбаев деген бауырым бар, Мақсат Деңгелбай деген бар, Азамат Нұрмұхан деген інішек бар. Енді ол рухани інілерім деп айтсам болады. Айбек Құттыбек деген азаматтар деп. Сондықтан мен енді аға болуға тырысам қолдан келгенше. Енді білген ақылымды айтам, кейде ол жастардан да ақыл сұрайтын кез болады. Бірақ енді аға деп құрметтеген соң, қолымнан келгенше мүмкіндіктерім болса, оларға көмектесуге тырысам. Өзімді аға тұтып жүрген. Енді әрине олар өлең жолында былай төселіп қалған. Ол қанша аға тұтса да сені өлеңде қалдыра деген бар. Иә. Yeah. Көңіліне қарап, ол өлеңін бір жарыққа шығаруға, бір жерге тықпалауға болмайды шын айтқанда. Сондықтан жақсы өлең жазып жүрген азаматтарды шама келгенше қолдаймыз. Қыз балалар бар ақындар. Мына сарқандық бір ақын қыздар хабарласып тұрады, енді шамам келгенше соларды да өлеңдерін баға беріп, бір сайттарға беріп сондай көмектер жасаймыз. Жақсы. Жәке, мынау жаңа жылға аяқ басқалы отырмыз әне міне деп. Жаңа жылдан не күтесіз? Жаңа жылдан ең бірінші сол баяғы қалпымыздай мәресере болып, қауышып, дос жаранмен, құда жекжатпен төс қағыстырып, ауылға барып, аунап-қунап келетін жоспарлар бәрі іске асса екен деп ойлаймын. Мына алаңдайтын болдық шыны керек. Өзі сейіліп қалған секілді қазір, құдайға шүкір. Жаңа жылымыз 21-ші ғасырдың 21-ші жылы жақсылық болсын. Бәріміз жақсылықта рухани кештерде көп бірек бас қосуға жасын деп тілеймін. Осы өңіріміздің әдебиеті, мәдениеті, жалпы әлеуметі бәрі дами берсін. Ол өңір деген, өңірдің әдебиеті, өңірдің мәдениеті деп қарауға болмайды. Ол ұлттың мәдениеті, ұлттың әдебиеті. Сондықтан бәріміз бас қосып, үлес қосып, ұлттық рухымызды өлтірмей, мына тілімізді асқақтатып. Мен енді ойлаймын, 2021 жылы кеше желіден қарап отырмын, Қарағандыда, Теміртауда бірнеше қазір енді рухани жаңғыру болып жатыр ғой, Айбек. Иә. Yeah. Өзі бір екі жыл болды. Бір жағы ол өте жақсы болды, пайдалы. Анау ата-бабалардың рухын жаңғыртып, солының бағдарлама аясында қаншама көшелер қазақшаланып жатыр екен. Иә. Yeah. Теміртауда, Қарағандыда. Енді мынау саяси неше түрлі әңгіме болып отыр, халықаралық өзің біліп отырсың. Анау бір депутаттар, анау қазақтың жері, ананікі, менікі сыйға берген деген әңгімелер болып отыр. Оған да бейжай қарай алмаймыз біз. Сондықтан соған за болғанда мынау бір жастар қол жинап, өз ойларын, пікірлерін айтып жатыр. Мынау Петропавл, Павлодар сияқты қалалар қазақша атау алып 21-ші жылы Ұйғыр ауданы Қарадала деген аудан алып, сол жерде рухани кештермен, сапармен барсақ деген тілектемін. Сол күнге жетіңіз, айтқаныңыз келсін. Енді тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына аяқ басқан біз кемелденіп келе жатқан еліміз. Тәуелсіздік сізге не берді демейін, сіз тәуелсіздікке не бердіңіз? Мен тәуелсіздікке әгі жаман бергенін айтады деп сен айтқыздың ғой. Мен тәуелсіздікке арнап жазған өлеңдерім әнге айналды. Біраз патриоттық әндер орындалып жүр, Қазақ елі деген әнім бар. Республикалық біраз радиоларда орындалып жүр. Сол сияқты енді тәуелсіздікке арналған қаламгер, жалпы ақын не бере алады? Оның қолында не бар? Ешқандай күште, билікте жоқ. Ол сол руханиятқа тамшыдай болса үлес қоссам дейді. Жаңағы бір ортада, үлкен жиындарда бір ауыз ұлттық рухани әңгіме айту керек. Соған жастарды ерту керек деп ойлаймын. Шама келгенше айтып жүрміз.
Тәуелсіздік анау Әзірбайжанның бір ақынның сөзі бар деп еді. О менің 10 жасар бала, 10 жасар баладай тәуелсіздігім деген сияқты. Енді 30 жыл орда бұзатын жас. Ау, 30 жыл орда бұзатын жас қой енді. Иә, орда бұзатын жас. Сол сияқты енді 30 жылдан кейін арғыратай бүткін біздің ұлттық құндылықтар жаңғырып қазақтың есі бүткін алаштың қаласында аңқиды деп ойлаймын. Енді бұл бір ұлтшылдық емес. Біз онсыз да кеңбіз ғой. Иә. Тіпті қаншама ұлтты, ұлыстарды бір шаңырақ астында жиып отыр деп тіпті оның санын да айтады. Мен енді сол санын айтқым келмейді шынын айтқанда. Олардың да отаны. Сондықтан қазақ елі жайнап жарқырай берсін деген тілектеміз бізде. Сол елімізде тыныштық болсын. Рахмет. Сұхбатымызға да бірталай уақыт болған екен, біз бұл сұхбаттың аяғына да жетіп қалған екенбіз. Елге деген жаңа жылдық тартуыңыз, мынау тәуелсіздік жылына, тәуелсіздігіміздің 30 жылдығына арналған шашуыңыз болсын. Бір өлең оқып беріңіз, сонымен сұхбатымызды аяқтайық. Бәрекелді, ендеше Айбек, мынау жаңғыру деп жатырмыз. Иә. Yeah. Сол жаңарған елді мен тартып етейін. Ай, бәрекелді. Ақ сандығы тарихтың ақтарылып, ақ сауытты бабадан хат табылып, ақ найзасын ұстаған баһадүрлер алыс жолдан келгендей атқа мініп, ел еңсесін шалса да тамамыз қар, бүлінбеген салт пенен санамыз бар, кең өлкеме келгендей дәуір көшіп, ақиқатқа айналып сан аңыздар, сан ғасырлар өтсе де ескірмеген, саф өнермен бейнесін кескіндеген, сақ бабалар сарыны болмаса да сал серіден ән жетті естілмеген. Ескі заман беттері парақталды, шаһарлар мен ауылдар абаттанды, қастардағы жазулар жауын шайған жырға айналып қайтадан қанаттанды. Еркіндік кеп төріме ел жаңарды, ел жаңарды, ел орда, жер жаңарды. Бейбіт елдің ұрпағы біз бақытты көрмей өскен кешегі кер заманды. Қазақ бүгін әлемді таңғылуда, ұлттың үні салтанат сән құруда, тәуелсіз ел көк туын желбіретіп, халқым қайта беттепті жаңғыруға. Ай, бәрекелді. Рахмет, сіз айтқандай сол біздің ел жайнай берсін, жасай берсін, біз көрмеген қызық қуанышты ұрпақ көрсін деген тілекте жүретін барша қазақ елінің ақындары тек қана бейбітшілікті жырласын деген тілек айтайын. Әумин, айеке. Азғантай ғана уақыт бөліп сұхбатымызға келісім бергеніңізге рахмет айтамыз. Біраз әңгіменің басын қайырған сияқтымыз. Аман болыңыз, келесі кездескенше үлкен рахмет. Ой, рахмет, жақсы, аман болыңдар. Қадірлі көрермен, бүгінше осы. Мен сіздермен келесі хабарға дейін қоштасамын. Аман сау болыңыздар.